сәлем бре құрметті оқушылар сіздермен бірге марғлан ағай бүгін біз ә, тест центр нұсқасын талдайтын боламыз осы ұбтда екі мың жиырмада ішіне салып жатыр екен жаңа есептерді сондықтан да қарап көріңіздер қалай болады екен лайк басыңыздар достарыңызбен бөлісіңіздер ә, реп жасап тұрыңыздар Сон, сол кезде тағы да осылай көптеген нұсқалар алдағы уақытта тағы да шығарып тұратын боламыз енді оқушылар мынау міне сайтқа кірдім ә, ана жерге иинімді жаздым ба в общем кішкене басына түсінбедім ә, бізге осындай енді тарих деген басқа та, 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 ә, талдап жүрмеймін ғой мен тек қана мына жерге қазір физиканы талдаймын физика талдап болғаннан кейін мына жерде бірден жауаптар шықпайды екен мына аяқтауды басқаннан кейін барып сразу ответтер шығатын болады иә сол со жерден если что тексеретін боламыз кәзір, қазір қай жерде қазір. дұрыс қай жерден қате кетті деген сияқты шығарып көрейік ал талдап мен мынау есептердің берілгендерін міне мына жерге слайд қылдырып салып қойдым өйткені мына сайттың өзінен сразу шығара алмайсың и сондықта біз ана жерге қазір да и мына жерден сразу бегілеп отыратын боламыз әрбір бес сұрақ сайын хорошо ә, уақыт өтпеу үшін ал кеттік онда бірінші сұрақтан бастап талдап көрейік қалай болады екен радиусы р диск өз ойысын айналғанда айнала қозғалғанда а нүктесінің жүз сексен градус бұрылған кездегі л ә, жүрген жолы және орнын ауыстыруын табыңыз дейді так қараңдар оқушылар біздің дискіміз иә не мына жерде бір нүкте бар екен белгілеп қояйын осыған былай қарай 180 градус былай бұрылады екен түсінікті ғой сонда мына нүктеге келеді екен осы кездегі сол дискінің жүрген жолымен орын ауысыруын тап дейді енді қараңыздар алдымен давайте жүрген жолын табайық бізде жалпы мынау шеңбердің ұзындығын анықтайтын формула қандай жалпы шеңбер егер круг болып жүретін болса онда бізде екі пиер иә ал бірақ мына жерде жүз градус дегеніміз ол шеңбердің жартысын ғана былай жүрген екен то есть үстіңгі бөлігін ғана деп айтсақ болады иә демек бізге оның жартысы керек екіге бөле салатын болсақ жүрген жолы міне пиер деген нәрсе шықты бізде енді бізге оның орнын ауыстыру керек болса орнын ауыстыру дегеніміз ол бізде векторлық шама ә, оның анықтамасы қандай бастапқы нүкте мен соңғы нүктені қосатын вектор сызығы дегеніміз орын ауыстыру екен түсінікті ғой вектор сызығы деп аталады то есть бастапқы нүктемен соңғы нүктені нүктеме, прямой қосып саламыз немесе қысқа жол деп айтсақ болады олай болса қараңыздар бастапқы нүктемен соңғы нүктені бүйтіп аламын да жалғай саламын сонда бізде мынау центрі мына жерден екеуінің арасы радиус болса мына жерде радиус болса онда бұл жалпы орнын ауысыру екі ға ғана тең болады екен иә түсіндік қой міне осы орнын ауыстыру мынау жүрілген жол екен так ондай жауапты мен қазір с жауабынан көріп тұр екенмін міне бірінші сұрақтыкін с деп қойық иә қазір бес сұрақтан кейін белгілеп отыратын боламыз келесі зенит зеңірегінің снаряды сегіз жүз метр секунд жылдамдықпен тік жоғары атылып алты секундтан кейін нысанаға тиді ә, нысанаға тиген кездегі снарядтың жылдамдығын табыңыз дейді то есть нысанаға ол қандай жылдамдықпен келіп тиді деп жатыр былайша айтқан кезде сонда қараңыздар оқушылар ол бізде жоғары атылды ғой жоғары атылатын болса ә, елестетіңіздер көздеріңізге бір снарядтан жоғары атты былай тасты и нысана дегеніміз бізде мына жақта тұр осы нысанаға именно ол келіп тиген кездегі жылдамдығын сұрап тұр бізде оқушылар олай болса біз не істесек болады бізге бастапқы жылдамдығы берілген сегіз жүзбен лақтырылған ә, 6 секунд дейді бізге сосын g ді беріп қойған иә еркін тоғыз бүтін он деп ал деп жатыр екен онда он деп алайық бізге онда именно снарядқа жеткен кездегі соңғы жылдамдықты тау керек олай болса мынау қарапайым формула бар бізде ә, жылдамдықтың уақыт пен үдеуге тәуелділігі деген атылатын болса мен не деп айттым Минустан таңба алға ылғи да біздің жылдамдығымыз аза, кемей, кемей бастайды сонымен в тең бастапқымыз сегіз азайтылған он көбейтілген алты сонда бізде жеті метр секунд шығады екен 6 секундтан кейінгі жылдамдығы 740 метр секундқа тең екен сондай жылдамдықпен келіп соғады екен олай болса үшінші сұраққа өтейік интерекке 5 ньютон күш әрекет етеді осы күштің иіні 20 сантиметр болса күш моментін табыңыз дейді қиын емес иә бізде күш моментінің формуласы ол әрекет етуші интрекке күш көбейтілген арақашықтық ә, тректің реак, ә, тректің тіреу нүктесінен ә, ненің әрекет етуші күштің арасы осы д бізде жиырма сантиметрге тең еді Так, нау бізде 5 ньютон, анауымыз 20 сантиметр, 10-ның минус 2 дәрежесі. А, сонда бізде қайын шығады екен? 100, 10-ның минус 2 дәрежесі, 2 көбейтілетті. 1 ньютон көбейтілген метрді береді екене. Нанын міндет түрде сирию сән алдырды ұнпаңыздар. 20 сантиметр деген ол 20 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі. Так, сомен есептін дұршауып, не тожы Идеал газдың абсолюттық температурасы қысымы да екесе артады, бұл процес қана дейді бізде қараыздар негі сразу жауап бере бізде температурасы да өзгеріп жатыр қысымы да өзгеріп жатыр онда бізде өзгерісте қалмаған нәрсе ол не ол көлем көлемі өзгермейтін болса онда бұл изохоралық процесс деп в нұсқасын белгілесек болады немесе шығарып көретін болса қараңыздар бізде үш процесс бар өзі п в тең т деген теңдеуден қорытылып шығады мен бұны тоже курста толық үйреткен болатынмын бізде міне осы жерден в ны қараңыздар қысымын да екі есе арттырамын температурасына екі есе арттырамын сонда мыналар қайтадан қысқартатын болсаңдар екілер бір жаққа өткізе жоқ болып кетеді да бізде қайттан ПВ тең т шығады бірақ бізде өзгерісте п мен т болып кетті ғой бізде В ғана өзгерсе жоқ сонтана т бөлінген в деген константа ә, изохоралық процестің теңдеуі шығады екен олай болса келесі сұраққа өтейік изотермалық процесс кезінде дейді идеал газдың көлемі екі есе артса қысымы қаншалықты артады дейді изотермалық процесс дейді изотермялық процесс дегеніміз бізде ол p в тең т дейміз осыдан т ны өзіне тағы да бір рет ә, теңестіретін болсаңыздар бізде мынандай шығады p в тең p деген p бір в бір п екі в екі осы жерден бізге қазір в екіні табу керек то есть өзгерістен кейінгі уже қысым қаншалықты өзгереді деген сияқты p бір в бір бізде в екіміз оқушылар қараңдар бастапқыда көлемі в бір болған кейінгі көлемі в екі дегеніміз ол екі есе арттыру керек екен көлемін сонда ол бастапқа қарағанда екі екі есе үлкен болып тұрады иә екі в бір деген сияқты ал келіп осы жерге мынау в екі былай бөлініп барады ғой мына жаққа мына жаққа бөлініп былай тұрады сонда п бір в бір бөлінген екі в бір в бір мен в бір қысқарады сонда п бір бөлінген екі міне көрдіңіздер ма п екіні таптық біз п бір бөлінген екі деген жауап шықты демек біздің екінші қысымымыз екі есе кеміді екен бұл сұраққа бір шетінен логикалық ә, логикамен де жауап берсек болады себебі қараңдар елестетіңдер иә кішкентай бір көлемді бір баллон тұр деп елестетіңіздер осы баллонның ішіне сіздер бір көп газ құятын болсаңыздар оның қысымы жоғары болады иә уже баллон атылайын деп тұрады егер сол балонның көлемін бүйтіп сәл өзгертіп жіберетін болсаңыздар үлкейтіп кішкене онда оның ішіндегі давление уже азая бастайды иа өйткені іші үлкен болып кетті деген сияқты вот сондықтан логикалық сұрақпен логикамен жауап бергілеріңіз келсе мына жерде артады деген жауаптардың бәрі қате болушы еді өзгермейді деген тоже екеуінің біреуі деген сияқты ғой ну ондай кезде уже есептеу керек болады так олай болса кеттік келесі сұраққа өтейік көлемі екі есе артса қысым идел газдың көлемі ғана иә дұрыс қой көлемі ғана екі артса екен аха келесі сұрақ сутек молекуласының массасы дейді так мынау бізде қиын емес оқушылар қараңыздар зат мөлшерінің формуласы бар м бөлінген м тең н ән бөлінген деген мына жерде бізде қараңыздар сутектің молекула саны берілмеген мынау деген бізде молекула саны бұның өлшем бірлігі жоқ бұл жай ғана сан тестта бұл берілмесе значит бұны бірге тең деп қабылдай берсеңіздер болады былай түсінікті ғой бір деген сан қалдырып өйткені мына жерде жоқ ол керек емес демек бізге бір сутегінің молекула санының ішіндегі сутек молекуласының массасын тап деп жатқан сияқты бітті сонда бір жоқ болып кетеді екен просто бізде н бөлінген а e болады мынаны алып келіп есептейтін болсаңыздар м-нің орнына ұмытпаңыздар қараңыздар бұл мали, ә, молярлық масса немесе мольдік масса 2 грамм бөлінген моль деп тұр иә екі грамм деген оның минус үш дәрежесі деп аласыздар міне и осыны авогадро тұрақтысы алты көбейтілген оның жиырма үш дәрежесіне бөле мынау минус жиырма алты болып сізге көтеріледі минус жиырма алты иә минус жиырма үш минус минус береді бізде алып тұрады мынау екеуін в общем екіні алтыға бөле салатын болсақ прямой я 0, 3, үш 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 деп кете береді Оның минус жиырма алты дәрежесі мынаны ә, біреу түрін бүйтіп жылжытып беретін болсақ онда бізде үш бүтін оннан үш минус жиырма жеті деген дәреже ә, килограммен а жауабында шығады екен так давайте белгілеп тастайық иә оқушылар с ә, д ц д ц б ц д ц б так ц т ц п, потом бесінші сұрақ Екесе кемейт болған иә вроде б алтымыз бізде а болды келесі ары қарай жалғастырайық не болып жатыр екен Сомен, келесі сұраққа өтетін болсақ электролиз кезден тізбек ә, арқылы өтетін заряд мөлшері төрт есе артса электродта бөлінетін зат мөлшерін табыз электролиз кезі дегеніміз ізде олфереде заң иә білетін шығармыз м тең к кю деген формуласы бар мектепте кит деп үйетіп еді ғой бізге м тең к qю бұдан тағы да ына зарядтыу зарядты қортып шығаратын болсаңдар кит деген формула шығады деген сияқты и так далее так бізге бірақ мына олар керек емес бізге тек қана осы ғана керек зарядтың мөлшерін төрт есе арттыр дейді онда к көбейтілген төрт дейміз төрт q онда массасы қалай өзгереді дейді онда демек массасы бізде ә, тура пропорционал болып тұр зрядымыз төрт есе артса онда массамыз да төрт есе артып кетеді екен онда жауап бізде не в нұсқасында тор екен олай болса келесі сұраққа өтейік толық тізбек үшін ом заңын табыңыз толық тізбек үшін ом заңы бізде формуласы есте бар деп ойлаймын эфсилон р плюс р иә ал жай тізбек үшін десе толық емес болса онда у бөлінген р болады осыны естен шығармаңыздар мынау бізде жай үшін ал мынау бізде толық тізбек үшін міне бізге осыны сұрап жатыр екіншісі керек емес мынау так олай болса ол жауап міне с нұсқасына тұр екен келесі бізде тоғызыншы сұрақ суретте жіпке ілінген ә, жеңіл шариктер берілген аттас зарядталған шариктердің әсерлесуі көрсетілетін суретті табыңыз дейді енді қараңыздар бізде оқушылар зарядтар аттас және әраттас болып бөлінеді аттас дегеніміз зарядтар плюс плюс немесе минус минус енді елестетіңіздер шын нөмірге келтіретін болсам мысал егер сіздер плюс плюске байланысты немесе минус минуске байланысты бір екі зарядталкеіп бір біріне қосатын болсаңыздар сіздердің зарядтарыңыз екеуі бір біріне никак қосылмайды оларды да бір біріне жабыстыра алмайсыздар олар бір бірін тебе бастайды өйткені олар атта зарядтар мысалы магнит алып қарастырық иә магнитті білеміз ғой егер екі, екі солтүстік немесе оңтүстік полюстар зарядтары бір бағытта болып қалып аттас болып қалатын болса онда олар бір біріне никак жабыспайды олар бір бірін тебе бастайды иә бйқйтн шығрсыздар шын өмірде көрген шығарсыдар типа сол сияқты мына жере қараңыздар мысалы бірінші суртке аратын болсам мен бірден айтса болады мынау екі бізде бастапқыда а, бұлар аттас болған екен сондықтан бұлар бір бірінен теуіп жатыр бір бірін никак жабыспайды бір бірімен -бір демек а жауабы ғана дұрыс болады екен а екіні айтатын болсам екіде бізде ешқайсында заряд жоқ бұлар просто салбырап тұр екі жіпке бір шар ілініп қалғанда екеуі құры тұр орындарына түсінікті ғой сондықтан бұл заряды жоқ болады үште айтатын болсам үште бізде әраттастар болады әраттас дегеніміз ол бір жағы плюс екінші жағы минус немесе наоборот бір жағы минус екінші жағы плюс то есть әртүрлі иә рет санына байланысты плюс минус немесе минус плюс деген сияқты бұлар әраттас болады бұлар бір біріне жабысып тұр сондықтан да бұл да есептің дұрыс жауабына кірмейді тек қана а жауабы дұрыс болады екен олай болса келесі сұраққа өтейік сонымен бізде келесі сұрақ электромагниттік толқындардың толқын ұзындығының өсу ретімен орналастырылғаны дейді енді қараңыздар бізде оқушылар мына жерде толқын ұзындықтарының өсу ретімен дейді а бізде мынау кестеміз жалпы электромагнит толқындардың шкаласының жиіліктерінің өсу реті берілген а, бізде жиілік ол толқын ұзындығына кері шама иә мысал келтіретін болсам мін толқын ұзындығың формасы қандай ол жылдамдықтың а, жиілікке қатынасы білесіздер ғой демек біздің жиілігіміз толқын ұзындығына кері шама түсінікті ғой егер жиілік көп болса толқын ұзындығы аз болады егер жиілік аз болса толқын ұзындығы көп болады деген сияқты сондықтан да тестте негізі ұбт да Ә, көбінесе екі мың он тоғызыншы жылдары жиілікке байланысты келетін ну толқын келетін болса онда біліп жүріңіздер ә, мына егер жаттап алсаңыздар онда просто бір біріне кері шама деп антоним деп қарастыра бересіздер түсінікті ғой ә, сонда получается бізде мына үш нәрсе берілген көрінетін жарық инфрақызыл рентген сәуле деп иә осы үш нәрсе ғана айтылған басқалар бар ма екен жоқ басқалар айтылмаған көрінетін жарық рентген инфрақызыл ал енді қарайық бізде жиілік бойынша бірінші ең кішкентай болып тұрған қайсысы бізде оқушылар мына инфрақызыл иә міне ең кішкентай бізде жиілік бойынша инфрақызылды алып тұр екен бір деп белгілеп одан кейін бізде көрінетін жарық так одан кейін көрінетін жарық тұр иә жиілік бойынша одан кейін рентген сәуле үшінші орынды алып тұр иә үлкендігі бойынша то есть біріншісі бізде и тұру керек рет ретімен өсу ретімен бойынша екінші көрінетін жарық үшіншісі рентген сәулесі міне бұл бізде жиіліктердікі ал егер толқындардікі болса онда мынаның барлығын аламыз да орындарын ауыстырып жібере саламыз иә сонда рентген к ка р болады сол кезде былай наоборот шығады ә, рентген көрінетін жарық қайдасың рентген көрінетін жарық инфрақызыл дұрыс істедім ба бәрін р рки дұрыс қой рентген көрінетін жарық инфрақызыл а міне тұр екен ғой с бәсе көрмей қалдым р бітті олай болса келесі сұраққа өтейік Ә, допты жер бетінен 25 метр биіктіктегі балконнан тік жоғары 20 метр секунд жылдамдықпен лақтырды жер бетімен байланысқан санақ жүйесіндегі доп координатасының уақытқа тәуелдік теңдеуін көрсетіңіз дейді так да, қараңыздар бізге ә, бір допты жер бетінен 25 бес биіктіктегі балконнан тағы да жоғары тік жоғары лақтырады дейді сол кезегі жер бетімен байланысқан санақ жүйесіне доптың координатасының уақытқа тәуелділік теңдеуін көрсетіңіз дейді мына жерде қай теңдеу дұрыс дейді оқушылар так ал кеттік ал кеттік онда оқушылар қараңыздар Y ось бойынша бізде бастапқы нүктесі ол Y 0 деген бар иә оқушылар y ноль дегеніміз ол бастапқы координатасы деп аталады бізде бастапқы координатамыз 25 метрге тең екен ал келіп осыны бірден қойып салсақ болады орнына жиырма бесті 0 нольдің орнына негізі бұны теңдеуін жазатын болсам былай тұрады қараңыздар Y тең минус F ноль минус ә, g т квадрат бөлінген екі міне оқушылар көрдіңіздер ма біз қазір осы теңдеуге ал кеп орндарынан барлығын қойып шығамыз жерде бар так сонымен y тең игрек ноліміз бізде жиырма бес жиырма деп қойдым минус бастапқы жылдамдық тік жоғары жиырма метр секундпен лақтырады ей жиырманы алып келіп қоямын уақытымыз бізде белгісіз g деген оқушылар төге лақтырған кезде біздің еркін түсудеміз ә, кері бағытта әрекет сйді сондқтан мынажерге минустамба қойы жатырмыз иа біз то есть жылдамдық бізде кемей бастайды деген сияқты вот сондықтан да жоғары айтылған кезде біз ылғи да таңбамен жұмыс істейміз плюсты қойып жүрмеңіздер так ал келіп мынау джидің орнына онды онды қоясыздар еркін түсудеу онды екіге қысқартсақ бес т квадрат екен міне бітті бітті оқушылар так бізде сонда есептің дұрыс шоуы, мына жақта қайда тұр екен жиырма бес минус жиырма минус бес квадрат ә, так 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 жиырма бес минус жиырма мынау қате мынау бірден қате ә, мынау өтірік так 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 жиырма бес плюс жиырма дейді плюс жиырма минус бесті квадрат тоқтаңыздар мынау тұра тұрсын қазір ә, мынау жиырма ты минус бесті квадрат бұл да өтірік бастапқы корриентасы жазылмаған жиырма минус жиырма бесті минус он ты дейді мынау вообще өтірік иә қате а бізде мына жерде плюс таңба қойылады екен біәзсе нольдің арнайы өйткені бастапшы лақтырылды бізде еркін сүздеу ғана ол игрк осіне қарсы жұмыс ісейді сондықтан оның алдына минус қойылады иә кешірім сұраймын ол жерде ұмытып міне демек дұрыс болады екен қалған қараңздар мысалы енді тексеріп көріңіздер жиырма бастапқы нүктесі жиырма уже қателесіп тұрды жиырма бес тұру керек оныңорнына орындары ауысып тастаған жылдамдықпен бастап бастпқы корренинтасын міне кетті грубый ошибка қалғандары бітті есептің дұрыс жауабы тек қана с нұсқасында тұр екен олай болса келесі сұраққа өтейік ә, дене периоды төрт секунд болатын қарапайым гармоникалық тербеліс жасайды екі шеткі ығысулардың аралығы мынандай болса дене координатасының уақытқа тәуелдік теңдеуін көрсетіңіз дейді так қараңыздар бізде дененің уақытқа тәуелді координатасына жауаптарын көрсетіп қойған икс бойынша иә қиын емес қиын емес оқушылар қараңыздар былай болады x тең x а синус омега т бізде негізі осындай ә, күйде тұру керек біз қазір осының ал, ә, алдарын сандармен толтыратын боламыз қараңыздар x а дегеніміз не x а дегеніміз оқушылар бұл бізде максималды ығысу немесе амплитудалық мәні деп аталады бізге айтып жатыр екі шеткі ығысулардың аралығы 40 сантиметрге тең болса дейді екі шеткінің екі шеткі дегеніміз ә, қарңыздар координатамен көрсететін болсам бізде мысалы бір денеміз гармоникалы тербелі жасап жатыр иә былай қарай былай болсы мысалы да енді ол мынау осы мынау нольден бастап санаған кезде максималды мына жер мысалы жиырма сантиметр болса арасы екеуінің онда мына жерде бізде мысалы жиырма сантиметр болады екен осы а, екі шеткі нүктесінің ығысуы бір бірінен жиырма сантиметрден бүйтіп қырық ә, сантиметр тұр екен жалпы арақашықтығы ал бізге тек қана икс асы керек ик а дегеніміз ол мынау нөлден бастап санаған кездегі мынау максималды яғни ығысуы осы жиырмаға тең екен демек иә макси... екі шеткі нүктесі қырық сантиметр болса онда икс амплитудалық мәні жиырма сантиметрге тең болады оқушылар жиырма сантиметр дегеніміз қаншаға тең метрге айналдыратын болсаңыздар ол нол бүтін екі ә, метр міне көрдіңіздер ма синус енді омега t омега керек бізге оқушылар омега дегеніміз не циклдық жиілік деп аталады дененің периоды төрт секунд дейді гармоникалық тебеліс жасайды дейді аха бізде периодын беріп қойыпты бірақ циклдық жиілік жоқ циклдық жиілік дегеніміз оның формуласы 2 пи бөлінген т қой ал келіп орнына қояйық ал екі пи т дегеніміз мынау периоды міне төрт секунд деп беріп қойған ал келіп орнына төртті қойып жібереміз екі мен төрт қысқарады сомен пи бөлінген екі көрдіңіздер ғой циклдық жиілігі бізде пи бөлінген екі и сыртында т тұрады міне осындай жауапты іздейміз ал ноль бүтін оннан екі пи бөлінген екі так ноль бүтін оннан екі пи бөлінген екі т деген міне а жауабында тұр екен көрдіңіздер иә метрмен өлшеніп тұр біз сантиметрдің бәрін айналдырдық метрге ал давайте жауаптарын белгілеп тастайық оқушылар қазір ұмытып кетіп жүрмейік а картопты жарып так біз мынадан бастап белгіледік па қайсысан белгілемей кеттік жана. так пластик. істейік қай жерден бастап біз белгілемедік міне жетінші сұрақтан бастап белгілемекпіз иә электролиз кезінде дегенен. так міне б б ц а ц б ц а ц б ц а ц кетті міне б б A. а так мынау бізде мынау болды C. потом тағы бір жауап бар жаңа шығарған мынау да бізде с шықты қалған жауап так мынау бізде а болды енді мен сіздерге түсіндіргендіктен кішкене біз уақытымыз өтіп атыр, е, былай ашы оның бәрі уақыт қой так келесі сұраққа өтейік массасы нол бүтін килограмм азотты жүз кельвинға изобаралық түрде қыздырғанда газдың ішкі энергиясының өзгерісін табыңыз дейді аха ә, азотты дейді давайте так ал шығарайық онда бізде ә, қараңыздар ішкі энергиясының өзгерісін табыңыз дейді бізде ішкі энергиясы дегеніміз у тең ә, изобаралық түрде қыздырды дейді бізде азотымыз жалпы екі атомды да бес бөлінген екі бірден так массасы берілген екен температура берілген давайте бірден мен мына формуланы ашып салайын иә бүйтіп м бөлінген м р деп міне мынау бізде ішкі энергияның екі атом үшін жазылған теңдеуі бір атом болса мына жерде үш бөлінген екі тұрады екі атом болса бес бөлінген екі гелий атомы деп жатса олар бізде бір атом болады азот бізде екі атомды так ал келіп қояйық ал бес бөлінген екі біздің массамыз қанша дейді массасы нөль елу алты нөл елу ә, алты моллярлық массамыз бізде 28 сегіз онның минус үш дәрежесі мынау р дегеніміз универсал газе сегіз бүтін жүзден отыз бір и тымыз бізде жүз кельвинға дейді ал келіп орнына жүзді қоя саламыз міне бол ал давайте тез калькулятормен мен есептеп тастайын сіздердің уақыттарыңызды да алмау үшін калькулятор қайдасың да, так қараңыздар бесті көбейтемін ноль елу алтыға оны көбейтемін так сегіз бүтін жүзден отыз бірге оны көбейтемін жүзге Ө, шыққан санды бөлемін 2-ге. одан шыққан тағы да бөлемін 28-ге. 41, бір елу бес қараңыздар шықты жазып қояейық қырық бір әрине калькулаторсыз есептеген негізі қиын емес. Просто сіздере уақытарыңызды алмай қойын қояйын главной сутьты түсініп жатса олыңыдар оның минустарі жоғары көтерілетін болса оның үш дәресі болып мен жоқпын вообще енді қырық бір бес дегенді қарап көретін болсақ жауаптардан ол примерно қырық екіге өте міне қырық Кила Джоу екен көрдіңіздер ма барлығы әп әдемі шықты е жауабын белгілейміз олай болса оқушылар келесі сұраққа өтейік <coughs> вакуумдық диодта электрон анодқа нандай жылдамдықпен жетеді үдетуші Үдет -тү, Үдет кернеудің мәнін табыңыз еді бұл да қиын сұрақ емес негізі оқушылар бізде қараңыздар мынау есепті былай шығара салсаңыздар болады то есть естеріңізде сақтаңыздар динамика тақырыбындағы бізде кинетикалық энергияның формуласы қандай мв квадрат бөлінген екі естеріңізде деп ойлаймын иә ал мынау бізде негізі кванттық физикадан мынандай формула бар жұмыстың немесе кинетикалық энергияны тағы да бір деп айтсам болады теңестіріп иә еу деген ә, то есть электрон электрон зарядын мынау бізде электрон заряды бір бүтін алты деген и кулон міне осыны кернеу көбейтсеңіздер бізде кинетикалық энергия береді немесе атқарылған жұмысты береді разница жоқ ә, даже электростатика тақырыбында да бізде формула бар жұмысты табатын қандай еді ол заряд пен көбейтін көбейтіндісі мынау бізде заряд мынау да бізде заряд но просто элементар заряд деп аталады барлық бөлшекте болатын ең кішкентай өте зарядымыз бізде элементар заряд деп аталады екеуіні өлшем бірліктері бірдей былайша айтқан кезде короче суть түсінікті иә мынау бізде өлшем бірлігі джоуль болса да өлшем бірлігі джоуль осы екеуміз джоул, қазір теңестіре саламыз енді басқа шығару жұмыс жоқ кинетикалық атқарылған кинетикалық энергия атқарылған жұмысымыз шығу жұмыс деп айтсақ болады сол кинетикалық энергияға тең дейміз да теңестіру арқылы осы жерден сіздерге үдеудің ә, кернеудің мәнін табу керек МВ квадрат бөлінген екі болады екі е так масса тоғыз бүтін оннан бір онның минус отыз дәрежесі давайте мен лучше мына жаққа так онның минус отыз бір дәрежесі ә, біздің жылдамдығымыз қараңдар сегіз мега метр секунд деп жатыр сегіздің квадраты алпыс мега деген оның алты дәрежесінің квадраты он екі дәрежесі болады соны бөлеміз 2 және е деген бір бүтін оннан алты онның минус он тоғыз дәрежесіне так мынадай тест талдағанның бір ыңғайсыз жері мына жерде мен өздеріңіз есептей салаңыздар деп кетіп кет қалайын десем болмай тұр иә маған есептеу керек та жауапты белгілеу керек болып тұр хорошо онда олай істесек олай істейік так давайте мен лучше қайтадан калькуатормнесптей салайын негізі қиын емес мн шамамен шамалап қысқарта берсеңіздер де болады ешқандай қиындығы жоқ просто мен для точности кішкене ә, барша оқушының алдында отырғандықтан былай былай шығара салуға да болмайды так бөлінген екі дек шыққанды бөлемін бір бүтін оннан алтыға жүз сексен ма жүз деген сан шықты и иә, я думаю сол жауап уже дұрыс сияқты өйткені мен мынаны сандарын өлшеген жоқпын давайте ну көрсек для прикола минус отыз бір мен мына минус он тоғызды оқушылар қаншаны береді минус он екіні береді иә үстінде үстінде минус 12 қалды демек минус он екі плюс он екі екеуі тағы жойылады да ровно жүз деген сан шығады екен шынымен де ол с нұсқасына тұр екен көрдік деп ойлаймын келе сұрақ өтейік электр плитасының моделі lx lx 570 құжатындағы бойынша тәулік энергия шығыны дейді тәуліктік энергия шығыны дейді бір киловатт сағатына мынандай кетсе ток ә, күші кернеу барлығы берілген дейді оқушылар қараңыздар мынау есеп қиын емес негізі бізде осы жерде бір оқушылардың қателесу жері пайдалану мерзімі сегіз жыл деген кезде олар сегіз жылды есептеуі мүмкін да типа сегіз жыл сен машина тоқтамай айдайсың деп ондай емес оқушылар біз адам адамның да мысалы жылдық энергиясы ол жалпы энергияны есептейді мысалы біз адам күнде тәулікте қанша энергия құртамыз өзіміз тамақ жеу арқылы иә тамақтан біз энергия аламыз ғой өзімізге сондықтан сен мысалы сен жиырма жыл бойы жеген энергияңды сұрамайды ол сенен күндік тәуліктік деген сияқты бір күнге міне тәуліктік энергия шығынын табыңыз дейді сондытан ана сегіз деген санды есепке араластырып жіберіп жүрмеңіздер так олай болса кеттік ал бір киловатт сағат қандай энергия құртады дейді бір киловатт сағат дегеніміз қараңыздар мың мың бір киловатт деген ол мың ватт мың ватт көбейтілген сағатымыз бізде үш бүтін оннан алты оның алты дәрежесі джоульға тең дейді олай болса давайте біз мынанікін тауып көрейік кернеуі мен тоқ күші берілген бұл қанша жағады екен бір тәулікте бізде жиырма төрт сағат бар иә оқушылар қараңыздар сонда бір тәулікте қуатын табайық мощностін n тең аю деген формуланы білеміз ба ә, тоқ күші мен кернеудің көбейтіндісі бізде қуатты береді аю арқылы давайте тоқ күші бізде жүз мили деп тұр мили ампер мили деген оның минус дәрежесі мынау ә, кернеуі бізде 220 дейді екі кеп келіп қоямыз сонда бір нөл екі нөл мынаумен кетеді оның минус кетеді екен сонда бізде қуаты 22 ват екен міне қуаты 22 екі бірақ бізде тәуліктік энергия деп жатыр тәуліктік энергия дегеніміз 24 сағат түсінікті сонда қараңыздар 22 екі көбейтілген 24 сағат дейміз осы тең белгісіз джоуль көрдіңіздер ма қиын ба қиын емес екен міне болды осы жерден барып біз x джоульді табуымыз керек сонда 24 төрт сағатта ол қаншалықты энергия шығынын жұмсайды екен так олай болса X жоуль табу үшін мынаны енді мынаған көбейтіп мынаған бөле саласыздар иә қарама қарсы сандарды көбейтіп мына санға бөлеміз мыңға ал көбейтейік ал жиырма екіні көбейтемін жиырма төртке ол и так еті көбейіліп тұр екеуі соны қарама қарсы тұрған үш бүтін оннан алты онның алты дәрежесіне көбейтіп бөлеміз мыңға ал есептеп көрейік оқушылар мынаны мен тез өзімнің ұнайтын калькуляторымды алып жіберейін енді мен ұбт тапсырмаймын маға. ғой маған ағай не үшін калькулятор қолданып жатырсыз деп нервма иетін сұрақтар жазбаңыздар өйткені біріншіден ұбт тапсырмаймын екіншіден мен шығара аламын негізі енді сіздердің алдырыңызда қысқартып мынау шамамен былай ала салаық деп отыпа қоямын ғой енді уақыттың бәрін құртып дұрыс па сондықтан жылап жүрмеңіздер кейбіреулеріңіз сексен алты бүтін оннан төрт дейді так қаыздар сонда мынау мен оның алты дәрежесі мен бір нөл екі нол үш нөл кетеді да ана жақта онның үш әрежсі қалады И получается 86 бүтін онан төрт, оның үш дәрежесі джоуэл. Міне, джоуэл энергия кетеді екен. Так, бізге нені сұрау атырын не еқтан, Жауап, есептің жауабынан. А, бізге 10 емес, бізге мұна киловатт сағаттыған сұрау атыр екен 20 -20 -24 емес, бізге, бұрат, а? Онда 22-24 көбейде салат кемсі оқышылар болды ғо. Бітті ғой сомен. Бізге, наоборот, нені сұрау атыр? Мұнау сан мәндерін сұрау атыр екен бізге мынау джоульі керек емес мынау мәні керек дейді а ондай болса так мен көрмей қалыппын кешірім сұраймын жиырма екі мен жиырма төртті көбейте салсам болды емес па бес жүз жиырма сегіз бес жүз жиырма сегіз бес жүз жиырма сегіз деген бізде міне бес жүз жиырма сегіздеген қараңыздар бийт жазайыншы мына жерге көріну үшін сіздерге мынау бізге керек емес екен былй ептемей ақ қойыңыздар оқушылар пропорциямен ол егер джоульді сұраса сөйтіп табасыздар а джоульді сұрамаса онда олай керек емес екен онда біз просто мынау екеуін көбейте салсақ қараңыздар бес жүз жиырма сегіз Ә, ват көбейтілген сағат иә немесе немесе 528 шамамен 530 отыз ватт көбейтілген сағат десек болады немесе оқушылар асықпаңыздар 0,53 киловатт көбейтілген сағат десек болады келісесіздер ғой кило деген мыңды қайтадан ашып жіберіп мына нөль елу үшке көбейтсеңіздер сіздердің сол бес шығады ал келіп мынау е нұсқасын белгілейді екенбіз қалған жауаптардың барлығы қате дұрыс қой так мынаумен мынау кетеді мен мынау кетеді кетед, дұрыс иә барлығы дұрыс бітті олай болса давайте белгілейік қандай жауаптар шығып кетті бізде мынадан бастап иә а мынадан емес он екіден так он екіміз бізде вариантымыз а болды он үшіміз е болды а е а е ц е так а е ц е а е ц е қайда тұрсың қалқам так Дұрыс бай? А, Е, Ц, Е. Міне, 12. 13-шіміз ашықты ма бізде тойшына? Тұқтандырш? 13-шін сұрақ. А, 13 Е шықты ой. Е, Ц, Е. Е, Ц, Е бәсе. 13-шіміз Е. Так, нау Ц, нау Е шықты. Болды, бізде енді қазір 16 так сонымен 16 алтыншы сұрақ суретте көрсетілген графикке сәйкес в т тәуелділігінің теңдеуін көрсетіңіз деді қиын емес оқушылар қараңыздар бізде мынау теңдеудің жалпы мен бірінші өзің түрін жазбайын. бұл бізде қандай жылдамдық уақыт қана берілген көрдіңіздер ма V тең в ноль біздің денеміз қалай қозғалып бара жатыр үдемелі ме, кемелі ме? әрине біздің денеміз үдемелі қозғалып бара жатыр себебі жылдамдыққа қарайтын болсаңдар график бойынша игрек осіне бізде жылдамдық артып жатыр то есть нөл бес он жиырма деген сияқты иә міне үлкейіп бара жатыр получается мына біз плюс таңба қоюды ұмытпаймыз Ата. міне осы тенеуді біз қазір қолданатын боламыз так лайфхак сразу минус деген жауаптарды удалить етіп тастасақ болады міне тұр ә, Бітте басқа лайфхак жоқ екен ә, өкінішке орай а жоқ екінші лайфхак бар екен оқушылар в 0 деген құру тұрған жылдамдық бар ма мына жақта бізде ә, бастапқы жылдамдық десек демек бастапқы жылдамдығы мынау екеуі ғой бұларда бастапқы жылдамдықтар бар міне мыналарда мынау өтірік давайте былай істейікші лучше міне бізде либо бі а либо б ғана болады екен болды сонда бізде бастапқы жылдамдық нөльге тең болып тұр демек ат дей саламыз енді бізге үдеуді табу керек оқушылар үдеуді қалай тапсақ болады үдеудің өзінің формуласы бар иә соңғы жылдамдықтан бастапқы жылдамдықты азайтып уақытқа бөле бөле саласыңдар соңғы жылдамдық мынау графикте бізде міне онға тең оннан азайтамын бастапқы жылдамдық нольді бөлемін уақытымыз сол кезде секунд өтіп кеткен онды нөл алып сегізге бөлетін болсаңдар бір бүтін екі жиырма бес ал кеп сондай жауапты көріп тұрмыз міне а жауабында тұр екен біздің үдеуіміз ускорениеміз сонда бір де жиырма бес т таптық оңай деп ойлаймын иә келесі сұраққа өтейік диаметр нол бүтін жүзден он екі миллиметр балық аулайтын қармақтың капрон жібі мынандай максимал күшке шыдайды дейді капрон жіптің беріктік шегін табыңыз дейді а, беріктік шегі дегеніміз оқушылар капрон дегеніміз не емес па қыздардың юбка киетін кезде капрон дей ма бірдеңе деуші ғой вроде ну короче что то такое да короче сол үзілмеу керек деп жатыр олай болса беріктік шегін тап дейді беріктік шегі дегеніміз оқушылар қарапайым сол біз білетін f бөлінген с формуласы бітті ф дегеніміз не капрон жібі максимал күшке шыдайды жеті бүтін оннан бес алп қоямыз s деген сол жіптің ауданы диаметрін беріп қойыпты жіптің жіптің диаметрі так ноль бүтін короче бізде оыны түсіней аы оушылар ағай сон жіптің диаметріне қалай мынау бізде жіп болса бұны үлкейтіп көсетін болсам біздің жібімізң үлкейтілген түрі примерно мынанай болады иә міне оқушылар осыа н ә, жіптің енді қалыңдығы дейді ғой былайша айтқан кезде диаметр мынау ортасына бізде сол не болады шеңбер пайда болады дұрыс па кесіп тастайтын болсаңыздар сол шеңбердің бізге ауданын табу керек қазір мына жерде олай болса кәдімгі қарапайым пир квадрат оқушылар пир квадрат мектептен өтіп жүрген сол шеңбердің ауданын табатын формула пи деген үш бүтін жүзден ал р дегеніміз радиус қанша болады диаметр 0 бүтін жүзден он миллиметр болса радиусы соның жартысы болады иә нол бүтін жүзден он екіні бөлетін болсақ жартысы керек мынаны тез тез нол бүтін жүзден он екіні бөлсек ноль бүтін алты миллиметр то есть біздің радиусымыз демек ноль бүтін алты mm. миллиметр миллиметрден бірден ашып жіберейін ол бізде так давайте бірден ашып жібейін иә нөль бүтін алты былай болады қараңыздар оның минус дәрежесі метр енді мына алтын тағы да санға айналдыру үшін мына нөльдерден қысқартатын болсақ керек еместерін алып тастайтын болсам ол оның минус екі дәрежесі болып көтеріледі үстіге Оның минус үш дәрежесі өйткені ек, ә, не бар иә ноль бүтін жүзден алты деп болы ғой алты дегеніміз -де ол ноль бүтін ә, минус екі дәрежесіне тең так короче екеуі бізде оның минус бес дәрежесін береді екен ә, бітті сонымен оқушылар бітті ал келіп давайте мына жерге орна қояйық сонымен ә, алтының квадраты отыз алты оның минус бес дәрежеін квадратсақ оның минус он дәрежесі так сомен мына оның минусы жоғары көтеріледі жеті бүтін оннан бес онның он ә, болып астында бізде үш бүтін жүзден он төрт и отыз так давайте есептеп көрейік ал қанша шығады екен калькуляторым қайда жеті бүтін оннан бөлемін үш бүтін ә, так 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 жеті бүтін оннан бөлемін үш бүтін одан шыққанды бөлемін 36-ға. 0.06. бүтін нөл алты көрдіңіздер ары қарай маңызды емес сонда 006 бүтін нөл алтыны алайық алты деп кетіп жатыр 006 бүтін алып қалайық Міне. Так, 0 бүтін 0 деп кетіп қалады. Оның 10, 10 дәрежесі. Міне. Паскал. Ал көрек жауаптарына примерна шамаменнаған келетін жауаптар бар мекен. 0 бүтін 0 деген бар екен. 66 алта. Міне оқышылар, мұнау сынус қас кеп түрген е. Қыраңдар, себе бізде 0 бүтін 0 алты алты тағда бір алтынды қос қойатын мұсақ. Мұна оның 10, 10 дәрежесі бар емес, ба соның 1 дәрежесін аған көйтіп жүретін болсаңыздар, сіздерді бұлай болады. 0 и онның тоғыз дәрежесі паскаль көрдіңіздер ма то есть мына жерде дәрежеге де внимательно мұқият бөреміз гига деген оның тоғыз дәржесі міне сынау осы ғана вариант келіп тұр екен басқасы қырық алты деген келмейді ғой никак жиырма алты деген тоже келмейді и логически ойлап қарасаң отыз алты деген тоже келмейді елу алты деген почти келіп тұр бірақ бұл өтірік иә өйткені бізде алты деп изначально уже үлкен сан шығып кетті міне болды сонда есептің жауабы ц нұсқасында тұр екен келесі біздің есебіміз әрқайсысының қимасының ауданы бес сантиметр квадрат болатын бес жүз орамнан тұратын кедергісі жүз он катушка біртекті магнит өрісіне енгізілген дейді қандай да бір уақыт аралығында магнит өрісінің индукциясы нонадан наға дейін кемігенде өткізгіш арқылы өтетін зарядтың шамасын табыңыз дейді қараңыздар оқушылар бізде жалпы мынау шығару үшін бізге магнит ағыны деген нәрсені түсінуіміз керек магнит ағынының бізде екі формуласы бар ең бірінші ол заряд пен кедергіге қатысты сосын екінші формуласы бар ол орам саны берілсе nbs деген міне мына жерге бұрыш керек емес косинус альфа деген мына жерде бізде бұрыш ешқандай рөл атқармайды тек қана осы міне екі формасын алып біз қазір өзара көбейтетіп көбейтетін боламыз енді қараңыздар бізде мына магнит индукция вектор деген ноль бүтін жүзден жеті тесладан екі Тесла, теслаға дейін өзгеріп жатыр ейді иә то есть мен мынаны аламын да бүйтіп жазамын мына жақшаның ішіне б бірден б екіге кеміп жатыр міне көрдіңіздер ғой типа дельта б ны тауып жатқан сияқтымын да и көбейтілген с енді осы екеуін теңестіреміз бір біріне qr тең болады n b1 минус b2 көбейтілген s былайлық қойық так бізге осы жерден зарядтың шамасын тап дейді q тап дейді сонда q ді табатын болсақ қараңыздар n b1 минус b2 s бөлінген r мынау магнитағының өзінің өлшем бірлігі бізде v1 иә білетін шығарсыздар v1 мынаның да өлшем бірлігі v1 так қараңыздар сонымен n дегеніміз бізде орам саны міне орам саны тесті айтылған 500 деп 500 жүз қоямын б бі бір мен б бі екіні азайтамыз б бі бірде 0 жетіден нол ә, екіні азайтатын болсақ бізде қанша шығады оқушылар 0,5 бес шығады иә ә, ауданымыз бізде 5 сантиметр квадрат дейді 5 сантиметр квадрат дегені ол бес оның минус төрт дәрежесі так олай олай болса с дегеніміз бізде қаншаға тең а ә, ауданын уже жазып тастадым иә болды ғой и астына бізде соңғы кедергісі жүз ом дейді жүз алып келіп қоямын ал есептейік оқушылар қараңыздар 500 бес жүздің бір екі ажуп ейін жүздің бір нөлі мен оның нөл бүтін онан бестің бір нөлін сонда бізде 45 бес қана қлады и осы елудің бір нөлі менмына оның минус төрт дәржесін қысқарып сонда оның минус үш дәресі қалады екен мына жерде бес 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 осы үшеуі көбейтіледі да жүз жиырма береді жүз жиырма бес көбейтілген оның минус үш дәрежесі астында бізде жүз қалады көріп тұрмыз иә так енді ә, примерно жауаптар уже келіп тұр мана жақта міне келіп тұр екен мына жүз жиырма бесті мен жүзге бөлетін болсам оқшылар, ол бізде бір бес оның минус үш дәрежесі кулон көрдік қой ә? ал іздеп қарайық жауаптарын бір бүтін жүзден жиырма бес онның минус үш дәрежесі кулон деген міне с нұсқасында тұр екен көрдік деп ойлаймын давайте жауаптарын белгілейік ал біз жаңа қай сұраққа келіп едік міне он алтыншы сұрақтан бастап белгілемедік иә он алтыда бізде мынау шыққан а жауабы иә дұрыс он жетіде Так, капрон дейді, беріктік шегі дейді. Қандай шығып еді ол бізде? 0,66 деген шықты, е? Аха, 18. Так, қазір ғана шығардық. 1,25 мили кулон, Оның мен үштер шығып етті. Міне. Так, 19-ға келдік. 19 шығарайық. Бойының ұзындығы 1,18 метр адамның көленкесі 90 см болғанда, көленкесі 10 метр болатын ағаштың бектігі. Нандай сұрақтар не үшін еткенмен түсімен бұл физика не қатысы шоқ, асоба геометрия десек болуы таза так қараңыздар бойының ұзындығы бір бүтін оннан сегіз дейді міне қойдық көлеңкесі 90 сантиметр дейді көлеңкесі 90 сантиметр деген это примерно 09 бүтін оннан тоғыз метр иә оқушылар примерно емес соған тең ә, енді көлеңкесі он метр болатын дейді қараңыздар көлеңкесі он метр дейді ағаштың биіктігін тап дейді мынаны біз үшбұрыштардың ұқсас үшбұрыштар деп бүйтіп қарастырып шығарассақ болады үшбұрыштардың заңдылығы бойынша иә то есть мен біріншісінің биіктігін бір, екіншісінің биіктігіне бөлемін то есть бір бүтін бөлемін ашқа осы тең болу керек ноль бүтін бөлемін онға сонда бізге мына ашы табатын болсақ қанша шығады оқушылар аш табатын болсақ бір бүтін оннан сегізді наоборот көбейтемін онға иә қарама сан көбейтіп ноль бүтін бөлеміз так сонымен давайте есептей салайын бірден ну мына жерде уже очевидно жиырма шығады ғой деймін бір бүтін оннан сегізді онға и бөлемін ноль бүтін так 18 ді бөлемін ноль ға оннан тоғызға дұрыс айтыппын ғой мен көзбен еспей салдым метр так жиырма метр деген есептің жауабы міне е нұсқасында екен олай болса келесі сұраққа өтейік ал біздің келесі жиырмасыншы сұрағымыз суретте көрсетілген электр тізбегінің ә, сұлбасына сәйкес тізбектегі қыздыру шамының қылында бөлінетін жылу мөлшерін табыңыз дейді яғни тоқ күші мен кернеудің мәні халықаралық бірліктер жүйесіне берілген так оқушылар қараңыздар <coughs> бізде Ә, мына жерде бір тоқ жүріп жатыр мына бойының иә схемада мысалы бізге вольтметр көрсетілген ампер метр көрсетілген яғни тоқ күшімен кернеу ә, мына жердегі река кедергіні берілген тоқ жүріп жатқан кезде бізде сол кезде мынау ә, типа елестетіңздер көздеріңізге светті жағып өшіреді депші вот сол кезде қараңдар мына жағады жаққан кезде бізде лампамыз жанады лампамыз жанған кезде бұл ә, то есть ә, джоуль ленс заңында айтылған иә тоқтарда бізде жылу мөлшері бөлінеді яғни олар қызи алады сол себепті бізде жорленстің өзінің формуласы бар ай квадрат рт деген бірақ сол мәселені ә, қай кезде дұрыс қолдану керек екенін кейбіреу білмей атады қараңыздар мына жерде бізде мына шам мынау лампочка деп аталады мына тұрған домалақ ә, осы жанған кезде бізде бөлінетін жылу мөлшерін тап деп жатыр енді бұл жанған кезде бұл лампочканың өзінде бізде кедергі сопротивление деп былайша айтқан кезде сол кедергі ә, кедергіге ие болады иә р деген Ә, сопродивленность болаы енді лампочкаға қараңыздар оқушылар мына схемаға қарайтын болсақ бізде түсінікті болып тұр иә мынау бір тоқтың барлығы бойында бұлар бір бірімен мынау р екі кедергі мынау эр бір мен, ә, R2, KDR, R1 бар бір біріне бұлар тізбектей жалған тұр екен мен сіздерге қазір осыған бір екі мысалдар көрсетіп дәлелдейтін боламын ә, енді қараңыздар бізге мынау эр бірді табу үшін бізде джольлен заңы бойынша қараңыздар ай квадрат р деген формула бар білесіздер ғой мынау r дегеніміз бізде бұл жерде мына жерде схемада жалпы r жалпы Ә, бірақ бізге жалпысы керек емес бізде именно осы ә, лампочкадан ә, лампочкадан жылу бөлінген кездегі кедергі яғни соның құрамдағы өзінің әрбір деген кедергісі ғана керек бізге түсінікті ғой сонда получается қараңыздар қиын емес а ә, ә, дегеніміз бізде ток күші мына жерде примерно мен ала берейін иә берілгенде қараңыздар нөль бір екі үш ну примерно үш бүтін мынау санау керек болады әр нүктені ну үш бүтін оннан екі деп санап шықсаңыздар да мына жерге төртке дейін барады екен ну мен давайте үш деп ала берейін мынаны да он деп ала берейін иә примерно шамалап сонда қараңыздар біздің тоқ күшіміз это примерно үш деп алдық үштің квадраты бізде тоғыз деп ала берейін эр біріміз бізде эр бір жоқ уақытымыз бар бізде а т деген әріп бұл бізде уақыт қанша минут деп мына берілгенде бізде 5 минут жұмыс істейді екен иә уақытымыз бес минут бойы мына тоғымыз жанып тұрады дегн сияқты сонда 5 минутты секундқа айнлдыратын болсақ бірден жазайын так бес минутта бізде 300 секунд бар оқушылар қателеспесем иә и бізде эр бір ғана жоқ енді проблемамыз осыда мынау именно лампочкада жылу мөлшері бөлінген кездегі өзінің р бір кедергісі жоқ бізде енді оны қалай табсақ болады қараңыздар мынау схемаға қарайтын болсақ бізде бұл барлығы тізбекте жалған тұр иә эр екі мен эр біріміз демек тізбекте жалғанатын болса эр жалпыны қалай тапсақ болады оқушылар эр жалпы дегеніміз не ол ә, мынау схемадағы ә, мынау эр екі мен эр бірдің қосындысы иә екеуінің қосындысы бізде р жалпыны береді бірақ бізде р жалпының да мәні жоқ ал жалпының мәнін қалай тапсақ болады онда мынау жалпы схемадағы бізде тоқ күшіміз бар жалпы схемадағы бізде кернеуіміз бар онда біз бүйтсек болады Ә, ом заңын қолданып р ә, жалпыны табатын болсақ онда у жалпыны бөлемін а жалпыға у жалпының мәні бізде міне он деп көрсетіп қойған онды алып келіп қоямын ай жалпының мәні бізде үш деп алдым изначально он бөлінген үш иә это примерно оқушылар үш бүтін оннан үш үшке тең ә, енді қараңыздар р жалпымыз табылды алып келіп мына жерге қойып жіберемін сонда үш бүтін үш үш тең р екіміз бізде қаншаға тең эр екі міне бір бүтін оннан үш деп қойған и плюс эр бір р біріміз бізде табатын болсақ үш бүтін оннан үштен бір бүтін оннан үшті азайтатын болсақ бізде екі деген ровный сан шығады иә міне так енді қараңыздар оқушылар эр біріміз табылды екі ал келіп орнына қоя саламыз бітті эр біріміз бізде екі екен табылды сонымен мына барлығын көбейтсеңіздер сіздерде примерно там қанша шығады қазір калькулятормен есептей салайық иә калькулятор тоғыз көбейтілген үш жүз көбейтілген екі бар бес мың шығады ну это бес мың төрт жүз енді алты мыңға жақын сан иә мен өтірік есептей салдым бірақ та егер сіздер мына схемадағы сандарды дұрыстап алатын болсаңыздар мысалы ток үшін изначально Ә, там не знаю қанша нәрсе үш бүтін оннан екі деп алсаңыздар ана жерден мен ына онды онды үшке бөлсеңіз үшүшті емес кішкене шамалап үлкейтіп сандарын ана жерден дұрыстап азайтып ортақ бөлім беріп есептейтін болсаңздар примерно алты ға өте жақын сан шығады там бес мың сегіз жүз ба бірдеңе деген сан шығады иә ғой сондықтан ана үш бүтін оннан мысалы Ә, там более он бүтін жиырма төрт деген сан шығады деген и так далее бірақ ол, ол ұбт да керек емес уқыты бізге қысқарту керек сондықтан да бұндай кезде оқушылар егер азайтатын болсаңыздар сандарды иә мысалы мен сияқты бүйтіп кішкене қысқартатын болсаңыздар артқа онда жауаптарын алдыға жылжытасыздар мысалы біздің жағдайда қазір бес мың төрт жүз шықты енді бес мың төрт жүзді енді шамалап алты мың деп алғанда бір шетінен ұят бірақ та ә, былай заңды түрде сандарды қойып есептсеңіздер онда алты мыңға жақын сан шығып тұр енді қараңыздар бұл бірінші мысал пока что алты мың жауап болғанына енді қараңыздар екінші мысалды көрсетейін сіздерге қазір екінші мысал ә, былай болуы мүмкін кейбір оқушылар сұрауы мүмкін ағай ә, егер де мен осы жылу мөлшерін былай тапсам неге онда онда неге алты ә, мыңға жуық сан шықпайды неге ондай болатын болса он мың кетеді деген сияқты и так далее сұрақтар келіп атын, келу мүмкін иә өздерізде көріңіздер осылай прямой салып көрсеңіздер аютқа мысалы бізде жылу мөлшерінің екінші формуласы бар иә атқарылған жұмыстың тоқтаға ают деген оқушылар ол оқушының қателесіп тұрған жері бір кішігірім ол мына жерде ают деген формула дұрыс сонымен шығарсақ болады бірақта мынау умыз бізде оқушылар мына именно р да бөлінетін біздің кернеуіміз ол у бір болады сондықтан мына жерге у емес у бір деп жазуымыз керек болады түсінікті ғой ал біздің айымыз оқушылар бұл жерде тоже тоқ күшінің жалпы мәні ай біріміз ол жалпы айға да тең болады неге себебі оқушылар бізде мынау схемада жалпы тізбекте тұр тұриә барлығы бір біріне да мынау әр мен әр бір тізбекте жалған тұр ғой бізде тізбекте жалғанған кезде тоқ күшінің жалпы мәні мынау сұлбадағы ол ай бірге де тең болады ол а екіге де тең болады ол а үшке де тең болады деген сияқты и так кете береді иә бір біріне тең болады тоқ күштері ал кернеуге келетін болса оқушылар мынау ә, кернеуіміз бізде у жалпының мәні ол у бір мен у екінің қосындысынан тұрады то есть көрдіңіздер иә мына нәрсені сонда бізге осы жерден у табатын болсаңыздар кернеуде бізде параллель жалғанатын болса екі мынау егер схемамыз бір біріне параллеь жалғанып тұратын болса мынау шам мен анау р екі кедергісі иә онда ол жерде бізде у жалпымыз бір біріне тең болар еді бірақ бізде мына жерд тізбект жалғанып тұр сондықтан да формуласы бойынша у бір плюс у екі плюс у н деп кете береді иә қанша кернеу бар сонша деген сияқты напряжение деп айтады міне сонда біз у табатын болсақ ол у жалпыдан азайтамыз у екіні сонда біздің у жалпының мәні міне мына жақтан он деп ала берейін он деп алатын болса ал біздің у екіміз жоқ енді біздің у екіні қалай тапсақ болады оқушылар у екі дегеніміз ол мына жердегі напряжение кернеу иә то есть сол жердегі кернеуді тауып көрейік қаншаға тең екен у екі дегеніміз ом заңы бойынша қалай болады оқушылар біздің ом заңы р тең u бөлінген i ғой осыдан уды табатын болсақ ол айыр болады иә ай көбейтілген r то есть міне формуласын таптым одан мына жерге жазайын қараңыздар у екі дегеніміз ол а екі көбейтілген р екі сонымен а екіміз бізде оқушылар айттым жаңағыны иә ай жалпымыз ай біріміз а екі барлығы бір біріне тең болады себебі болар мына тізбекте жалған сонда, тұр сонда а екінің мәні тоже мынау бөлініп жатқан тоқ күшінің мәніне де тең болады ә, то есть ток күшіміз бізде үшке тең р екіміз ә, екіміз қаншаға тең оқушылар екі міне қоямын бір деп бір бүтін үшті алып келіп сонда бір көбейтсек это примерно там үш бүтін оннан тоғыз шығады иә міне Енді, мына жерге алып келіп азайтатын болсақ бізде алты бүтін оннан бір шығады алтыбүтін онан бірді енді алып мына жерге қойып көріңіздер оқушылар. қазір қызық болады қараңдар ай біріміз бізде ай біріміз ай екіміз ай жалпымыз бәрі бір біріне тең ай бірді қайтадан үштеп ала саламыз у екіміз ой у біріміз бізде табылды қазір ғана үш екен и біздің уақытымыз бес минут это үш секунд иә міне мынаның барлығын қазір сіздерге көрсейін көбейтіп қанша шығады екен так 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 үшті көбейтемін үш бүтін көбейтемін үш жүзге ей так мен қай жерден қателестім тоқ күшіміз бізде үш кернеуміз а кернеуіміз бізде үш бүтін оннан емес алты бүтін оннан бір ғой туи у біріміз бізде иә алты бүтін оннан бір ғой міне так міне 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 шықты ғой мына жерде алты бүтін оннан бірді алып келіп қоямын дегенде. алты бүтін оннан бір қайдасың и көбейтілген үш жүз 5490 мың тоже біздің мынау ә, изначально табылған жылу мөлшерімізге тең болды иә бірақ мен сандарды қайтадан айтамын ә, былай былай ала салдым мына жерде мысалы үш емес үш бүтін оннан екі деп қарастырып бұлсыңдар это примерно бес мың сегіз жүз ба сондай сан шығады и это шамамен алты мың жоульға тең өйткені тест бізден жуықтаған мәнді сұрап тұр иә міне оқушылар бітті қиын негізі нәрсе емес схеманы кішкене үйренсеңіздер бірақ та ә, негізі қызық есеп шынымен де т деңгейін есеп айтсақ болады сндықтан сіздер париться етпе ақ қойыңыздар бый осылай келген жағдайда өйстіп шығара берсеңіздер болады сонымен есептің дұрыс жауабы в нұсқасы сонымен біз келесі сұрақтарға өте берейік сонымен оқушылар келесі біздің жиырма бірінші сұрағымыз мына жерде жауаптары жиырма бірінші сұрақтан бастап уж білесіздер сегіз вариант тр иә да бұл слайдқа сыймйды ары қарай жаптар сондықтанда біз қазір бірден шығарып бірден жауаптарын белгілеп отыратын боламыз суретте графиктен бірінші және екінші денелердің қозғалыс үдеулерін табыңыз дейді қараңыздар қозғалыс үдеулері бізде біріншіде және екіншісінікін тап дейді бізде давайте біріншісін табайық мынау no. бірдікі бізде оңайырақ болып тұр қалай табамыз а бір дейік соңғы жылдамдықтан бастапқы жылдамдықты азайтамыз бөлеміз уақытқа соңғы жылдамдығы бізде міне алтыға тең болып тұр бастапқы жылдамдығы төртке тең болып тұр сонда 6 минус төрт бөлінген төрт иә екеуі жалпы мына нүктеге келіп қиылысып тұр ғой бұл нүктеде міне соңғы жылдамдығы мына жерде ой соңғы деппін ғой осы, уақыт, осы нүктеге дейін бізде төрт секунд уақыт құртқан екен міне 6 минус 4 бөлінген 4, это 0 жарымды береді екен метр бөлінген секунд квадрат үдеудің өлшем бірлігі а екіні тура солай табатын болсақ v минус в 0 бөлінген т деп а екі үшін қараңдар На дене үшіне Бастап бастапқы жылдамдығы міне 12-ден басталы көріп тұрмыз ғой 12-ден бастап жылдамдығы кеми берген бұл а екі үшін бізде қозғалыс кеммелі болып тұр демеге жылдамдық сонда бастапқы жылдамдық соңғы жылдамдық болып 6 минус 12 бөлінген 4, бұл бізде минус 1 жарымды береді екен. Сонда минус 1 жарым және 0 бүтін 15 деген жауаптарды іздеп көретін болсақ, бірден давайте тездек бірек қандай жауап шығады екен. Так, 21 сұрақ дұрыс қоя бастым. Ә, так, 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 мен 0 бүтін 15 және минус 1 бүтін 15 деген жауаптарды мен ұжы көріп тұр. Мынау өтірік, так, мынау өтірік, мынау мынау өтірік ұжы, болдығы нол бүтін оннан бес және минус бір жарым деген д е нұсқасы дұрыс болады екен так олай болса келесі 22 бізде стати теориялық сұрақ ед да ғой давайте мен сразу осы жерде жауап бере салайын ана өтпей цилиндрдегі жылжымалы поршн астна идеал газ бар дейді сыртқы күштердің әрекетінен поршен бірінші жағдайдан екіжағдайға өзгереді газ тарпынан поршен әрекететін күшті табыңыздейді мына жере қаңыздар бұндай кезде қорықпаңыздар сразу жауаптарына бір көзбен бір көзбен жүгіріп шығыңыздар ә, мына жерде бізге тек қана f тең то есть поршеньге байланысты p тең f бөлінген сен қысының формуласын ғана қажет етіп тұр екен өйткені жауаптарың күйі сондайлар болып тұр иә енді соған байланысты біз мысалы бірінші жауапты көрейік п тең f с иx ондай жоқ өтірік иә бұндай нәрсе жоқ екінші F тең ро в дейді мынаған бірәлі жетпей тұр ро в деген иә бұл да өтірік көлемге не емес ой ро депн ғой пв дейді пв деген бұл вообще газдың атқарылған жұмысын береді в деген ол күшті бермейді никак бұл да өтірік келесі смс F тең эс бөлінген п дейді бұл формула біріншіден қате тұр наоборот тұру керек f тең p с деп өтірік д ны көрейік f тең п с міне бұл дұрыс тұрған күйі демек бұл жауап дұрыс деп аламыз әзірге келесі енді көрейік f тең п бөлінген с дейді бұл өтірік тұрған жауап то есть бізде қысымның формуласы оқушылар p тең ф бөлінген с сол жерден табатын болсаңыздар ол наоборот f тең п с болады тек қана анау көбейтіліп барады жаты мынау бізде формула қате тұр то есть дұрыс емес мынау с да и е нұсқасы да өтірік тұр келесі ті көрейік ф тең п бөлінген с бұндайда өтірік жоқ дж f тең в бөлінген дельта икс дейді бұл көлемді анау мынау арақашықтыққа бөл деп жатыр да никак миға сонбайды и соңғысы ф тең п дейді то есть мынау ә, нені қысымды мынау арақашықтыққа көбейт дейді бұл да өтірік оқушылар сонда тек қана жауап f тең p келіп тұр иә бірақ возможно а нұсқасы да болып қалуы мүмкін ну ладно бірақ пока рисковать етпейік д ны белгілеп қояйық өйткені ол ә, ұзындыққа тәуелді емес аудан ғой ауданы керек қой мына ішіндегі газдардың сығылып жатқаны иә керек емес так жиырма үшті көре берейік енді жиырма үш міне қиын емес екен аз қалды уже мынаны уже өтіп тастадық мынаны жиырма үш келдік кернеулігі үш көбейтілген онның бес дәрежесі ньютон бөлінген клон тепе теңдік күйде так электр өрісінең тепе теңдік күйде болатын массасындай грамм теріс зарядталған мырыш тозаңның заряды және артық электрондар санын табыңыз дейді қараңыздар оқушылар қиын емес кернеулігі үш көбейтілген оның бес дәрежесі электр өрісіне тепе теңдік күйде болатын массасы мынандай зарядталған мырыш тозаңның заряды және артық электрондар санын табыңыз дейді бізде кернеуліктің формуласы қандай жалпы электростатика тақырыбына мен толық үйреттім ғой қатыспасаңыздар еси что ватсапқа жазып қатысыңыздар мен номерді мына жерге көрсетіп қоямын жоғарғы жаққа көрсетіп қойдым иә соған хабарласыңыздар так электростатика тақырыбында бізде кернеуліктің формуласы ол қандай ол F бөлінген q ә, ал егер мынау массаға байланысты болатын болса то есть бізде мынау ә, тепе теңдік күйде дегеніміз то есть ауырлық күші екеуі теңесіп тұру керек дейді mg ға то есть қараңыздар өлшем бірліктері бірдей нәрселер ғана біз теңестіреміз оқушылар мынаны бір оқушы маған жіберіп личикама картоп жарыпты кернеулік пен эфті теңестіріп қойғанда mg тең бөлінген qді ол қате болады мынау үстінен фті табасыздар оның өлшем бірлігі ньютон ғой енді ол күш қой атқарылған кулон күші деп айтсақ та болады иә астында бізде ол ауырлық күші екеуі тепе теңдік күйде болу керек екеуін теңестіретін болсақ қараңыздар кернеулікті зарядқа көбейтемін осы тең болады масса көбейткен жи ға енді бізге алдымен давайте зарядты тауып алайық qды qды табатын болсақ ол mg бөлінген е e. сонымен эм дегеніміз оқушылар қаншаға тең давайте мен көк басымен жазайын көк басын алайық Q q mg массасы бізде 3 көбейтілген 10-ның -9 дәрежесі тағы да грамм деп тұр, я? 10 -3 дәрежесін көбейтуді ұмытпаймыз. А ә, мына жерде мен тағыда 1 грамм тұр. Так, осыны хм көбейтеміз 10-ға, 10 қады жыға, сосын бөлемін еге. Кернеулігі бізде 3 көбейтілген 10 5 дәрежесі. Так, қарандар, 3 пен 3 қысқартып кетеді. Мынау 10 мен -10 10-ның -10 5 дәрежесін 1-0-ны қысқартам, 4 дәреже қалады Үстінде оның минус тоғызға оның минус үш дәрежесін көбейтсеңіздер онның минус он екі дәрежесін береді көбетіліп иә дәрженің бойынша астында онның төрт тұр енді оның төрт дәрежесін жоғары көтеріп жіберетін болсақ оқушылар қанша болады онның минус так так минус төрт болып көтеріледі ғой ол минус төртке минус қоссақ минус он алты кулон міне минус он кулон деген уже бізде примерно жауап с нұсқасына тұр екен пока что или е нұсқасы болуы мүмкін бұл біздің зарядымыз оқушылар пока что енді бізге электрондар саны тап дейді артық электрондар саны артық электрондар саны дегеніміз оқушылар қиын емес бізде кез келген заряд қалай шығады ол оның құрамындағы электрондар саны мен оның кез ә, келген бөлшекте бізде элементар заряд көбейтінісі арқылы бізде бір полноценный заряд пайда болады түсінікті ғой жалпы сонда осы бізге n дегеніміз электрондар санын тап деп жатыр тағы да нді табатын болсақ q ды бөлемін еге qмыз бізде онның минус он дәрежесі еміз бізде бір бүтін Оның минус он тоғыз дәрежесі келісесіздер ғой сонда минус он алты мен минус он тоғыз бізде минус үш қалады дәреже сол минус үшті жоғары көтерілетін болсақ көтеретін болсақ ол онда оның үш дәрежесі болып көтеріледі да бөлінген бір бүтін онан алты енді оның үш дәрежесін біз бір бүтін алтыға бүйтіп бөле амайсыз екі и мен да жазамын оның үш дәрежесін бір оны бүйтіп беріп жіберемін да оның екі дәрежесі деп қалдырамын бір бүтін алтыға бөлемін онды бір бүтін н бөлсек это примерно алты бүтін жүзден жиырма бесті береді иә қателеспесем и онның екі дәрежесі міне міне оқушылар бұның өлшем бірлігі жоқ электрондар санының электрондар саны алты бүтін жүзден жиырма екі дәрежесі ал зарядымыз бізде оның минус он алты дәрежесі кулон так ондай жауапты іздейтін болсақ міне с нұсқасында мен тұрмын ғой деп бақырайып тұр екен иә давайте басқа варианттарды көрейік тексеріп так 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 о міне асықпаңыздар е нұсқасы тұр екен оның минус он және алты жүз так мына оның екі дәрежесі көбейтесіздер ғой 6 да жиырма беске сонда сіздерге алты жүз береді ну то есть оны жүзге ә, көбейтіп салсаңыздар мынау сан шығады мынау сан так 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 мынау жауап а жоқ бұл жерде мынау екен өтірік ну в принципе болды деп ойлаймын иә басқа варианттар надеюсь жоқ басқа екі жүз алпыс бес дейді мынау екі мынау өтірік қалғандардың барлығы өтірік оқушылар бітті C, и е -e. давайте сразу белгілеп тастайықшы қазір шадасатын шатасып кетіп жауаптарынан так C, и е -e. <coughs> дұрыс қой тағы варианттар бар ма мне астында джи аш тұр екен ғой міне так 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 жоқ олар қате сияқты болды келесі сұраққа өтейік ә, өзекшесіз соленоид ішіндегі өрістің идукциясы нандай салиноидқа болатзн енгізгенде оның индукциясы қаншалықты дейді қиын емес оқушылар магнит индукцияның формуласы қандай бізде б бөлінген б ноль иә осы жерден бізге б ны табу керек сонда мынаны көбейтемін б нөлге ә, сонда не болады екен бізде ә, так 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 бізде мына ә, салиноидтың ішіндегі ә, магнит өтімділігі міне сегіз мыңға тең дейді мынау бізде магнит өтімділігі деп аталады магнит өтімділігі то есть әр ортаның өтімділігі әртүрлі болады иә Ә, и б ноліміз бізде 2 милли тесла дейді онның минус үш дәрежесі тесла ну керек емес жазып так қараңыздар мынау оның минус дәрежесі мен бір ноль екі ноль үш ноль кетеді сегіз бен екіні көбейтсек 16 алты 16 он алты тесла деген міне а жауабында тұр екен ә, мынау жауап келе ма иә мынау да жауап келеді екен б нұсқасы иә ноль бүтін мыңнан он алтыны сіздер үш дәрежесіне көбейтсеңіздер немесе мыңға көбейтсеңіздер сіздерде он деген сан әдемі болып шығады екен так келесі мынау қате мынау қате мынау қате мынау қате мынау что то странно кила тесла деген енді естімеппін бір ақ бізде идеваться етіп жатыр ғой ну ладно кила тесланы қазір ешті аламыз милли тесла деген бар бірақ кила тесла дегені естімеппін так кеттік ал белгілейік 16 деген бар Нау бар так 16 алты милли тесла деген өтірік ондай жауап оның минус шығып кетеді да? так мынаны негізі мен ктл не ктл шығып тұр и кила тесла дегенді өміріде бірінші рет көріп тұрмын ладно белгілей салайық өйткені бұны шынымен де сіздер ноль бүтін мыңнан он алтыны кила деген ол мыңға көбейтсеңіздер сіздере он алты тесланы береді но егер қазір өтірік жауап шығаратын болса мен мына экранны бір, -бір ұрып шағамын шыныма тисе егер белгілейік по люому р сол бір шаманы беріп тұр ғой он алты тесланы иә yeah? дальше кеттік онда сонымен бізде келесі сұрақ толқын ұзындығы төрт көбейткен оның минус жеті дәрежесі метр когерентті толқындардың жол айырымы бір микрометр болса онда интерференция құбылысы байқала ма және орындалатын шартты табыңыз дейді енді қараңыздар оқушылар бізде жалпы орындалатын шарттың екі түрі бар ол бізде максимум шарт және минимум шарт деген максимум шарт дегеніміз ө, бұлның формуласына келетін болсақ жолдар айырымы тең болады к көбейтілген лямбда ал минимум шартта орындалатын нәрсе ол бізде дельта д тең болады 2 к плюс бір сыртында лямбада бөлінген екі енді қараңыздар оқушылар ә, бізде қазір задачамыз мынау екі формуладан иә қай шарттан к ны табу керек Егер де қайш екі шарттың біреуінен к мыз бізде жұп сан болып шығатын болса демек сол шарттың жауабы болады екен ал кеттік бірінші шарттан қарап көрейік к ны табатын болсақ бірінші шарттан қараңыздар дельта ә, жол айырымы деген на д деген әріп қой бұл бір микрометр оның минус алты дәрежесін бөлеміз лямбада толқын ұзындығы бізде төрт көбейтілген оның минус жеті дәрежесі сонда мынау мен мынау кетеді минус бір ол үстінен шығады да он болып барады он бөлінген төрт бізде екі жарым то есть бізде максимум шартында оқушылар ә, не пайда болды камыз бізде бүтін емес сан пайда болды иа то есть екі жарым немесе үш жарым төрт жарым бес жарым деген сияқты демек бұл жерде орындалмайды екен міне бұл шартта келесі минимумнан табатын болсаңыздар тура солай есептеп көріңіздер минимумнан қараңыздар Ә, мынау екі сразу көбейтіліп барады иә жаза берейін екі көбейтілген дельта д бөлінген лямбда тең екі к плюс бір деп осыдан каны табатын болсаңыздар мына соңында тағы да е бірді мына минус қылырып сразу жібере салайын былай так былай тұрсын иә минус бір болып барады екі к и мынаны есептейсіздер ә, соңында каны сіер табатын болсаңыздар сіздерде қателеспесем екі деген жауап шығады клар бұл жерде бізде жұп сан пайда болды то есть бұл бізде минимум санда пайда болды түсінікті ғой ылғида жұп сан іздейсіздер одан кейін кейбіреу сұрауы мүмкін аға екі жағында екеуінде бірдей екі жұп сан шық мүмкін ба деп ондай кезде екеуінде бірдей шықпайды либо біреуінен шығады либо екіншінен шығады егер де вообще шықпайтын болса демек ол жерде интерференция құбылысы байқалмайды демек ол когерентті толқындар емес деген сияқты ал бізде когерентті толқындарда интерференция құбылысы байқалады сондықтан да біреуінде шықты міне к деген ол минимум шартында демек байқалады дейміз және де сәл кемейді а, минимум максимум деген қатар жүре алмайды максимум шартына жоқ байқалмайды дейді анықталмайды сәл артады дейді бұлар енді белгіленбейді бізде дұрыс жауаптар осы а б болады бітті иә минимум шартына енді минимум шарт деген жауап көріп тұрған жоқ мен максимум деген бар екен сәл келмейді деп қойыпты ладно соны белгілей енді қазір қарайтын боламыз кеттік дальше сонда келесі сұраққа так келесі сұрақ массасы 2 кг ағаш білеушені қатаңдығы 200 жүз нано ньютон бөлінген метр серпенің көмегімен горизонталь ағаш тақтайдың бетімен дейді бір қалыпты сүйреп келеді үйкеліс коэффициент ынаған тең болса серппенің ұзаруын табыңыз дейді массасы 2 кг ағаш білеушенің қатаңдығы мынандай дейді Үхым. соны серпенің көмегімен горизонталь ағаш тақтайдың бетімен қалыпты сүйреп келеді дейді аха бір қалыпты үйкеліс коэффициент мынаған тең болса серпенің ұзаруын табыңыз дейді олай болса оқушылар қиын емес иә біз бите салайық m ж тең ә, не істейміз mg тең мю мью ә, мю мю мью мю. так жоқ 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 өйтпей ақ қояйық к ек. берілген екеліс коэффициенті берілген мю mg тең иә бүте салайық иә k иx тең myю mжи міне ә, біреуі серіпелі күш екіншісі екеліс күші екеуін теңестірдім ә, сол кезде бізде мынандай нәрсе пайда болды бір қалыпты сүйреп келеді деп жатыр бір қалыпты егер мына ньютон заңына қоятын болсаңдар қараңздар оқушылар ньютон заңына қойып жіберетін болсаңыздар бізде эма мен денеміз қозғалып келе жатыр Эманың бағытына бізде тарту күші бар иә тарту күші сол бізде серіппенің көмегімен тартып жатыр және де оған кері бағытта үйкеліс күші әсер етеді бірақ қалыпты қозғалыс кезде бізде мынау мамыз үдеуіміз нөлге тең болады да бір қалыпты қозғалыстың шарты бойынша сол кезде ноль болып кетеді біздің мынау екі күшіміз бір біріне теңесіп қалады түсінікті ғой немесе ньютоның екінші заңы былай айтады тарту күшіне қарсы әрекет еткен күштердің барлығының қосындысы бір біріне тең болады деп сонда біздің тарту күшіміз серпенің көмегімен тартатын болса демек қарсы атқарылған күшіміз екеліс күші бір біріне тең болды өріңіздер ма ослай істеңздер болады немесе парить етпей ақ қойыңыздар бұл туралы егер тестте осындай сұрақтар келіп жатса ә, бір қалыпты деп онда теңестіре берсеңіздер қорықпай болады міне сонда серпелі күшпен мынау екеуін теңестіріп жібердім енді бізге осы жерден серпенің ұзаруы иксті табу керек икс табатын болсақ m mg бөлінген k үкеліс коэффициент 0,2, екі массасы бізде екі 10, онға тең мыз бізде 200. так сонда қараңыздар мынау 10 мен 0,2 ноль бүтін оннан екіні көбейтсек екіні береді екі мен екі көбейтіліп төртті береді төрт пен 200-ді қысқартатын болса қанша шығады екен төрт бөлінген екі жүз так давайте екеуіні екіге қысқарта салайық мына екі мына жүз тағы да екіге бір бөлінген елу шығады короче бір бөлінген елу дегеніміз это 0 бүтін ноль бүтін екі иә қателеспесем немесе 2 сантиметр десек болады иә мынау екеуін екіге көбейтсек екі сантиметр иә сонымен а жауабы дұрыс болады екен оқушылар және ноль бүтін нол екі метр 0 бүтін жүзден екі метр так келесі сұрақтарды көрейік міне нұсқасы <coughs> дұрыс екен а ноль бүтін жүзден екі деген ол екінің онның минус екі дәрежесіне тең немесе нол бүтін жүзден екі немесе екі сантиметр иә үш жауапта дұрыс болады екен давайте сразу белгілеп жіберейік жиырма бесіміз сәл кемеді а мен б болды мынау а б дж так а б мынау а б и дж олай болса келесі сұраққа өтейік сразу жиырма жетінші сұраққа так бізде келесі 27 жетінші сұрақ берілген газ массасының әртүрлі екі изохора сызығы пт координатасына берілген қысымы мен температурасының арасындағы тәуелділіктен дұрыс тұжырым дейді так мынау бізде изохоралық процесс деп өзі айтып тұр аха изохоралық ага, процессте бізде қараңдар Біріншіна константа дегендерді тауып алайық константа кезінде лайфхак қай процесс сол процесстің әріпі болмау керек мысалы пв да бізде в тұр изохоралық процесс ол көлем в иә демек мынау қате уже сызып келесі пт константа дейді пт константада в жоқ бірақ бұл теңдеу қате бұндай жоқ иа пт деген бұл да өтірік мынау в бөлінген т дейді константа мына жерде в тұр болмайды и бізде жалғзғана п бөлінген т константа деген келіп тұр екен иә міне болды енді бұл бірінші нәрсені шештік енді екінші нәрсе оқушылар бізде екі изохора дейді то есть екі ыдыс бар екен допустим да соның ішінде екі түрлі жаңа екеуде екі түрлі ыдыс тұрған екеуінде изохоралық процесс болып жатыр бірінші ыдыстың мысалы қысым мен екінші ыдыстың қысымдары тең болып қалса онда қандай шарттар орындалуы мүмкін немесе бірінші ыдыстың температурасы мен екінші ыдыстың температурасы тең болса онда басқа қандай шарт орындалуы мүмкін деген сияқты сұрақтар қойып жатыр так олай болса қараңыздар оқушылар битейік бізде былай істесек қалай болады алдымен екі ыдыстың көлемдерін тауып алсақ қалай қарайсыздар көлемдерін тауып алайық иә бірінші ыдыстың көлемін қараңдар былай көрсетейін сіздере түсінікті болу үшін былай сосын былай и былай Ө, давайте мына жерге бес мына жерге он дей салайын мына жерде қарасаңыздар примерно мына екеуі бір біріне жақын бірдей болып тұр иә мына жерде бес мына жерде ну примерно он болатын сияқты иә мына мына жер міне былай да примерно жақын болып тұр иә в бір дегеніміз не оқушылар процесте ПВ, ә, так ПВ в тең т дейміз да бірінші біз в бірді тауып алайық в бір дегеніміз ә, ол немне т бір бөлінген п бір то есть ыдыстың көлемін тауып жанағы. жаңағы сонымен газдың көлемін немесе дейік <coughs> так т бізде қараңдар т біріміз міне а біне, но, в бірде беске тең болып тұр п сол кезде бізде қанша тең болып тұр п біріміз міне онға тең болып тұр бесті онға бөлетін болсақ ноль бүтін оннан метр куб екіншісінікін табайық екіншінікі, екіншінікі, екіншінікі қараңдар в екі в екідегі міне қысымы бізде беске тең болып тұр сол кездегі температурасы онға тең болып тұр онды бөлемін беске просто ыңғайлы сандар қойы алғын екі метр куб чтобы ана шатаспайтындай іне ровно тауып алдық то есть в бірдің көлемі в екіге қарағанда кішкентайырақ екен енді болды оқушылар процессті талайық p бір в бір тең т бір дейміз тура осылай п екі в екі тең т екі енді мына жерден біз қазір былай істейміз егер п бір мен п екі шарт теңесетін болса то есть екеуінің әріптері п бір мен п екі шарты теңескен қарап көрейік қандай жағдай өзгереді екен онда біздің мына давайте бір біріне қатынастырайық сонда қараңдар п бір мен п екі по, по лему қысқарып кетеді да бізде в бір бөлінген в екі тең ә, т бір бөлінген т екі шығады иә екі қысым теңесетін болса бір біріне деген шартты орындадық та мынандай нәрсе ойлап таптық енді қарандар, в, в бір мен в екіні қысқарты жіберейік бір біріне көлемдері бар ғой бізде екі ыдыстардың иә пен екі метр ноль бүтін оннан бесті бөлетін болсаңыздар т бір бөлінген т еі дейміз осыдан нөл бүтін онан бес дегнімізбізде оқшылр қаншаға тең ол екіде бір ғой екіде бір астна үсіп кетеді да в общем бір шығады давайте кері шама пропорция дейтін болсақ бір біріне қарама көп сонда т бір көбейтілген төрт тең т екі то есть қараңдар т екі бізде т бірге қарағанда төрт есе үлкен болып шықты демек біздің ыдыстардың ә, қысымдары бірдей бірақ көлемдері әртүрлі екі ыдыс қой осындай ә, жағдай болатын болса онда біздің т екіміз т бірге қарағанда төрт есе үлкен екен демек т екіні т бірден үлкен деген шарт орындалады екен олай болатын болса үлкен т деген міне так мына жер жоқ мына жерде наоборот тұр дж нұсқасындан тұр екен иә міне п бір мен п екі теңесе онда т бір мен т екі т екі т бірге қарағанда үлкенірек болады енді тура осыны оқушылар қолданып бізге не істесек болады ал егер наоборот т бір мен т екі теңесіп онда п бір мен п екі қалай өзгереді деген тауып көрейік егер т бір мен т екінің мәндері бірдей болатын болса онда бір мен п екі тоже қайтадан қатынастырамыз п бір бөлінген в бір тең п бөлінген в екі тең т бір мен т екі бір біріне тең болған шартта қысқарып кетеді д мна бір ғана қалады иә енді давайте мына арғы, арғы бетке өткізіп жіберейік ә, бүтейік қараңдар былай істейік иә в бір деген бізде қайтадан қаншаға тең екіге тең болды ал в екі деген бізде сразу орнына қойслайын ноль бүтін оннан тең болды екіні нол бүтін оннан беске бөлетін болсаңыздар оқушылар п бір бөлінген п екі тең так жоқ былай істейік мы бүтін жіберейік та екіні бөлу қылдырып жіберейік иә жоқ мен не кеттім мына жерде так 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 жоқ жоқ мен вообще дұрыс емес істеп кеттім мына жерде иә төрт бір п так мен мына дұрыс емес теп кеттім біз бүйтуіміз керек еді мына в бірлерді мына жаққа өткізіп алуымыз керек еді иә сонда қараңдар п ә... бір бөлінген п екі тең или жоқ екеуіні теңестіре бір біріне немен қуып кеттім мен p бір в бір тең п екі в екі дейік осы жерден давайте в <coughs> бір деген бізде қанша тең міне бес в екіміз бізде екіге тең так сонда п бір тең мынаны мына жаққа бөлу қылдырып өткізіп жіберсем п екі көбейтілген мынау ноль бүтін бөлініп баратын болса екіні ноль бүтін ке бөлсеңіздер это примерно бізде төртке тең болады міне бітті п бір тең төрт п екі шықты то есть біздің п бірдің мәні п екіге қарағанда төрт есе үлкен екен ал сонымен бізде келесі сұрағымыз 28, сегіз жазық нор жазық конденсатор әрқайсысының әр радиусы 10 сантиметр екі металл <coughs> ал біздің келесі 28 сұрағымыз жазық конденсатор әрқайсысының радиусы екі ә, біздің келесі сұрағымыз жазық конденсатор әрқайсысының радиусы 10 сантиметр екі металл пластинкадан тұрады дейді ә, олардың арақашықтығы 1 миллиметр арасындағы оқшауланған директор өтімдігі анаға тең болса электр сыйымдылығын табыңыз дейді қарапайым оқушылар иә сыйымдықтың формуласы қандай еді бізде жазық конденсатордың ц тең эсилон эф эфсилон ноль эс бөлінген д да. эфсилон дегеніміз мынау диэлектрик өтімдігі осы екі бүтін оннан бір дейді мынау бізде еноль дегеніміз ол электр тұрақтысы деп аталады оны жаттап жүресіздер сіздер оның минус он екі дәрежесі ауданы бізде қаншаға тең ауданы дегеніміз қараңдар радиус он сантиметр болса ауданы қалай қалай табамыз біз ауданды дискінің ө, той, пи р квадрат иә то есть пи деген үш бүтін жүзден он төрт ал он сантиметрдің радиусының квадраты ол бізде он сантиметрдің квадраты жүз сантиметр квадрат оқушылар то есть жүз сантиметрді ұмытпаймыз иә сантиметр квадрат дегеніміз ол оның минус төрт дәрежесі енді дұрыс қой он сантиметр деген немесе ноль бүтін оннан бір деп алатын болсаңдар оны ка ноль бүтін жүзден бір шығады то есть да сендер қазір қайтадан көбейтсеңдер бір бірінен м мынандай санды бередіиә мен просто сіздерге түсінікті деп сразу жазып жатырмын болды ал давайте қараңдар біз бите салайық иә мына үш бүін жүзден он төрт де үш жүз он төрт деп алайыш сол оңай болады минус төрт дәрежсі деп ал келіп мына жерге сол ауданын таптық сразу алып келіп қоя саламын үш жүз он төрт минус төрт дәрежесін былай и осыны бөлемін д дегеніміз екі пластинаның арақашқтығы бір бірінен бір миллиметр дейді соны алып келіп мына жерге қоямын оның минус үш дәрежесі міне барлық сандарды қойып шықтым иә мынаны да қойдым мынаны да қойдым мынаны да қойдым мынаны да қойдым есептеу ғана қалды оқушылар бітті оның ыну минус үш дәрежесі мен мынау минус он екіні қысқартатын болсақ оқушылар минус ә... қанша дәреже қалады минус тоғыз дәреже қалады дұрыс па сол минус тоғыз дәреже мен мынау минус төрт дәрежен екеуін қосатын болсақ оқушылар бір біріне бізде онның минус он үш дәрежесі шығады екен міне енді тек қана сандармен жұмыс істеу ғана қалды оқушылар екі бүтін оннан бір мен мына сегіз бүтін жүзден сексен бесті көбейтейік давайте мен калькулятормен көбейе салайын лучше өйстіп тұра берсін калькуляторым қайдасың так ә... қанша болады екен так бүтейік қараңдар екі бүтін оннан бірді көбейтемін сегіз бүтін жүзден сексен одан шыққанды көбейтемін үш жүз он төртке бес мың сегіз жүз жазамыз бес мың сегіз жүз онның минус он үш дәрежесі енді әрине жауаптар пи тұр то есть он екі дәрежемени мына бес дегенді бес мың сегіз жүз отыз деп алайық онның минус үш дәрежесі иә Ә, немесе бес мың сегіз жүз деп алсайықшы отыз бесте бес мың жүзге жақын ғой соны бір нөл мен н бір дәрежесін қысқартып жіберейік бес жүз сексен онныңн минус он тұрды ғой минус он дәрежесі фарад екен міне шықты керемет бес жүз сексен минус он екі дәрежесі дегеніміз міне а, е нұсқасына тұр ол потом 580 жүз сексен пика фарад деген міне F нұсқасына да ой аш нұсқасына да тұр екен екі жауап дұрыс болды иә қалған жауаптар енді жүз процент қате болады міне бітті түсіндікт деп ойлаймын қарапайым сонымен екі сұрақ қалды соңғы ұзындығы бес метр ә, сым дейді жүз ньютон күш әсерінен андайға деформацияланғанда механикалық кернеу мынандай болса сымның көлденең қимасының ауданы және юнг модулін табыңыз дейді так оқушылар қараңыздар ә, бізде жалпы юнг модулінің формуласы қандай дельта л бөлінген л тең механикалық кернеуге байланысты бөлінген е e. міне осы жерден біз давайте сразу қазір ә, механикалық кернеу арқылы қолдану арқылы юнг модулін таба салайық модулін тауып алатын болсақ дельта L ды а жоқ мына екен көбейтемін иә қарама қарсы ұзындық пен механикалық кернеуді көбейтіп дельта L-ға бөлемін бұны мен тоже динамикада бірталай есеп шығарған болатын өздеріңіз білесіздер сол тақырыпта ұзындығы бес метр механикалық кернеу 4 мега деген оның алты дәрежесі дейді ал кеп қоямыз дельта L дегеніміз міне әсерінен нандайға миллиметрге серппелі деформацияланды дейді то ұзарады иә бір миллиметр дегеніміз оның минус дәрежесі ал есептеп көрейік бес пен төртті көбейтсек жиырма мынау оның минус дәрежесі жоғары көтеріледі да алты дәрежесімен қосылып Оның тоғыз дәрежесін береді паскаль міне юнг модулін таптық уже жиырма оның тоғыз дәрежесі паскаль немесе екі онның он дәрежесі паскаль иә ал осынлай жауаптарды юнг модулін здейік міне екі онның он дәрежесін уже көріп ладно енді біз давайте ауданын табайық сымның ауданын сымның ауданын қалай табамыз оқушылар механикалық кернеудің формуласы бойынша f бөлінген осыдан сымның ауданын таба болады ол бізде f ті бөлемін сол сигмаға сигма деген сол механикалық кернеудің ә, ну белгілену әрпі так F деген короче бізде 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 міне 100 ньютон күш әсерінен ә, механикалық кернеу міне бізде мынаған тең механикалық кернеу беріктік шері ә, беріктік шегі деген барлығын формасы мынау қысымның формасы оқушылар лайфхак сіздерге біліп жүріңіздер чтоб ә, былай парис етіп жаттап жүретіндей болмау үшін Құхң. короче жүзді төртке бөлсек оқушылар 25 шығады дұрыс қой иә дұрыс 25 онның минус алты дәрежесі паскаль 25 онның минус алты дәрежесі паскаль екі көбейтілген онның 10 дәрежесі деен жауаптарды іздейік ал ал енді өйстіп жауаптар менің қазір жыныма тиеді ғой 25 бес онның минус алты дәрежесі дегенді қай жақтан іздесек болады мынау келіп тұрған сияқты иә миллиметр квадрат деген мына біз аудан таптық қой мына ақ мына жақ паскаль Метр квадрат и ынау милиметрге айнлдыртын болсаңыздар шынымен дежиырма бес болады иа оқушылар миллиметр квадрат өйткені миллиметр деген ол оның минус алты дәрежесін ой милли деген оның минус дәрежсі ал квадраттайтын болаңыздар онның минус алты дәрересін береді, я? сонда миллиметр квадрат деген не? мынау и жиырма 10 тоғыз әресі деген не? бізде изначально жиырма 10 тоғыз шыққан демек а жауабы дұрыс екен а, келесі мынау өтірік так мынау өтірік мынау бұл жиырма ғой вообще жиырмаларды қарамаймыз ғой біз жиырма бестерді ғана қараймыз иә так мынау че то рас сияқты ф нұсқасы қазір көреміз міне дж нұсқасы да келіп тұр екен жиырма бес минус алты дәрежесі метр квадрат міне иә бізде шықты и екі оның он дәрежесі паскаль міне так потом аш нұсқасын көрейік жиырма бес онның минус төрт дәрежесі метр квадрат и мынау екі вообще дәрежелер қате иә өтірік барлығы мынау қате болды мынау че подозрение тұр сантиметр квадрат ол онның минус төрт дәрежесі оқушылар білсеңіздер давайте осыны тексеріп көрейік ф нұсқасын қараңыздар 0,25 дегеніміз бізде ол жүзден жиырма бес иә то есть 025 жиырма бест жазатын болсам қараңдар жиырма бес онның минус екі дәрежесі деп жазамын и мынау сантиметр квадрат деген ол онның минус төрт дәрежесі екеуі көбейтіледі да иә де дұрыс екен жиырма бес онның минус алты дәрежесін береді екен көрдіңіздер ма мынау нұсқа и екі оның тестта абайып болыңыздар осыларға сонда а ф G екен дұрыс жауаптар так и сонымен ә... соңғы сұрақ фотон импульсі осыны жауап бере салайын бітеді тексереміз потом так фтон имплсы бізде қараңыздар формуласын тап дейді фтоның имплюсы бізде жалпы өзінің формуласы қандай аш бөлінген лямбада иә міне бірінші формуласы осыны іздеп тауып алайық алдымен міне тұр екен аш бөлінген лямба д да, нұсқасында и потом келесі бір тағы да формуласы қорытылып шығады бізде толқын ұзынының формуласы қандай еді да с бөлінген нью ғой осыны алып келіп мынаның орнына қоятын болсаңыздар қараңыздар аш бөлінген c бөлінген neю и мына nью деген әріп ол ә, жиілік деп аталады жиілігіміз бізде жоғары көтеріліп кетеді да аш nью аш бөлінген ц деген екінші формуласы бар екен аш бөлінген ц деген іздейтін болсақ қайда тұрсың сен аш бөлінген ц аш бөлінген ц міне с нұсқасынан тұр екен мынау өтірік бұндай жоқ аш в квадрат с квадрат дей ма өтірік мынау аш c квадрат аш ц квадрат бөлінген лямбада дейді бұл да өтірік иә өтірік дұрыс аш ц бөлінген лямбада дейді так аш ц бөлінген лямбада иә аш бөлінген лямбда жоқ жоқ бұл да өтірік мынау да өтірік мынау да өтірік мынау да өтірік болды тек қана осы жауаптар келеді екен міне қортылып шыққан ал сонымен құрметті оқушылар міне жауап беруге де келіп жеттік давайте ответін көрейік сразу шығатын шығар менің ойымша сразу шығу керек жауаптар иә физиканың барлығын міне белгілеп шықтық көрейік енді тексеріп қандай жауаптар дұрыс болады қандай жауаптар қате болады менің ойымша енді біз барлығын дұрыс істедік енді өздерінің жауаптары дұрыс болмай қалса көрейік ал тестілеуді аяқтау так 4 екіні қоссаң дейміз аяқтау так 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 о физика мен шықты нәтижесі так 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 барлығы дұрыс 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 39 бал? балл ей 39 бал. ну хорошо жақсы бір сұрақтан қателесіп қалыппыз қандай сұрақтан қателесу біз қырандар? мынаны қалай біледі өзі дұрыс дұрыс емес екен бір сұрақтан либо қателестік а жоқ қателеспедік ешқайсыы бәрі дұрыс қой біз бір варианты ұмытып кеттік получается да бір вариантты ұмытып кеттік міне отыз цыд, цд дейді аф EH дейді FGH. ну комментарийға жазып кетіңіздер мүмкін мен жаңа отырып енді кішкене бірінші талдап жатқаннан кейін бір вариантты байқамай ұмытып кеткен шығармын иә вроде бәрін шығарды қайтадан көруге бола ма қайтадан көруге болмайды екен міне оқушылар бүгінгі біздің талдаған нұсқаларымыз міне с ә, cd мына жақта варианттар тұр если что скрин істеп қайтадан ен видеороликтарымды қарап сол жерден жауаптармен тексеріп отырсаңыздар сол жерде возможно бір жауапты мен ұмытып кеттім иә белгілеуге өйткені қараңыздар міне мынаның барлығына балдар берген иә бір жауапты ғана ұмытып кетіппін қалғандарың барлығы дұрыс енді бірден жиырмаға дейін қараңыздар барлығы дұрыс жиырма бірден бастап отызға дейін ә, барлығы дұрыс только бір жауапты ұмытып кетіппін болды онда осымен сау болыңыздар бүгінгі нұсқаларды ұнады деп ойлаймын комментарий жаза кетіңіздер егер ұнаса тағы да осына ә, нұсқалар бұйрса алдағы уақытта талдаймыз ол үшін ә, комментарий қалдырыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер репост лайк басыңыздар 39 тоғыз енді қырық алайын дедім жарайды бірақ сұрақ бір вариант ұмытып кеткен шығармын осымен сау болыңыздар